Қазақ ғылымының дамуына сүбелі үлес қосқан Қаныш Сәтбаевқа арналған көркем фильм көрерменге жол тартты. Туынды академиктің өмірі мен еңбек жолынан сыр шертеді. Киносүйер қауым бүгіннен бастап еліміздің барлық кинотеатрларынан тамашалай алады. Режиссер Ерлан Нұрмұхамбеттің еңбегі халықаралық кино байқауларда үздік деп танылған. Атап айтсақ, 2022 жылы Аргентинаның Буэнос-Айрес қаласында өткен фестивальде үздік фильм жүлдесін жеңіп алса, былтыр үздік азиялық көркем фильм, үздік концепция, қоршаған орта жайында үздік көркем фильм сынды үш бірдей аталымды жеңіп алды. Biz tek kana bul jerde tek kana osu 26 jasında özü barlow jağına barıp birinci özün aşkan jerlerin sol uaktın alıp gördük soğuzka deyin. Jalpı bir 15 yıldık kezen. Bıraktan bu kısının öde köp tağı da kino süretin kılları var. Sürülüm barısı bir erekşeligi barlıq kanş atamızdın şında da basıp ötken jerlerin bärine bardık. Yani tuğan aulı, bayan aulğa, Қазба байлықтарын тапқан жаңа Ғолы тауға, Жезқазған, Сәтбаев, Қарсақбай қызмет еткен жері, Алматы, кәдімгі вокзалма вокзал деген сияқты бүкіл қаныш атамыздың басып өткен жерін түсіруге тырыстық.